армысыздар. Ұлтты біріктіруші факторлардың негізгісі ортақ тарих. Әрине, тіл, дін, орныққан мекен, ортақ түсінік, қалыптасқан заң, дәстүрлердің барлығы негізгі ұстындар. Бірақ осының барлығы жүріп өткен жол, сүрген тірлік, көрген өмірге өзгенің оң я теріс ықпалына қарай қалыптасады. Кейін әрбір кезең тарихқа қатталады. Ал тарих біз кімбіз, қайдан келдік деген сауалдарға нақты фактілермен, жүйемен жауап беретін ғылым. Елдің ең ұлық мерекелерінің бірі Республика күні қарсаңында біз тарихшы ғалым, ғылым докторы, Ұлттық ғылым академиясының құрметті академигі, мемлекет тарихы институты директорының орынбасары Бүркітбай Аяғанды сұхбатқа шақырған едік. Қош келдіңіз. Бүркітбай Ғылманұлына бірден қояйын деген сұрағым, бұл біздің мемлекетте президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі жаңағыдай тапсырып әзірленіп жатқан академиялық жинақ, тарих жинағы. Осы академиялық жинақ дегенді қалай түсінсек болады? Оған қаншалықты қатысып жатсыздар? Қай шамада толық дайын болады? Енді біріншіден академиялық еңбек деген ол кәдімгі көп томдық болады. Ал негізгі бұны қағидалары ғылыми негізде объективті, дәлді, шынайы жазу керек. Және мүмкін болса жай идеологиядан алыстату керек та тарихты. Бұрында осында академиялық еңбекті шыққан кезінде Анна Михайловна Панкратова, Мұхамеджан, сол кезде Абдықалықов деген, Мұхамеджан Абдықалықов деген орталық комитеттің хатшысы болған. Мен неге Абдықалықовты айтып отырмын, көбі Анна Михайловна Панкратованы айтады да жаңағы. Мұхаңды ұмытып кетеді ау кісі көп еңбек атқарған. Соғыс жылдары орыс Мәскеу ғалымдарымен бірге жиналған ең алғашқы біздің академиялық кітап сол ғой. Бірақ ол сталиндік кезде шыққасын әрине сол идеология басым болды онда. Сол кезде мысалы феодализм туралы не мысалы Алтын Орданы қорлау сөздері көп болды. Кейін академик осы мына тарих және этнология институты директорлары соның жаңағы ұжымы дайындаған томдар болды. Ең соңғы том жалпы мына Манаш Қыбашұлы Қозыбаев дайындаған болатын. Одан кейін өзі бір сәтсіз томдар болды, шықпай қалған. Ал қазіргі осы мына сіз айтып отырған жеті томдық бұл Құдай қаласа биыл үшінші жыл жүріп жатқанына оны тапсырма президенттің тапсырмасы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың негізгі жүргізуші Ерлан Тыныбайұлы Карин мемлекеттік хатшы. Бірақ оны жазып атқан негізі тарих ғалымдар. Бірақ саясаттанушылар да бар, жаңа арасында этнографтар бар, археологтар бар, тарихтың өзі деп бөлініп. Сол жеттім деген көне заманнан осы күнге дейін ғой. Барлығын қамтиды. Иә, көне заманнан қамтиды. Сонда бір классикалық ұғым бар. Бұл жобаны ұйымдастырып жүргізіп отырған Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты, соның басшысы академик Қабылдинов Зәбек Ермұханұлы. Әр том әр кезеңге арналған. Мысалы, бірінші том негізі көне заман Қазақстан. Екінші том түркі қағанаты кезі. Үшінші том ұлы ұлыс Алтын Орда. Төртінші том қазақ хандығы. Бесінші том қазақ ресей қарым қатынасы 18-19 ғасырлар. Одан алтыншы том теңіз дәуірі. Жетінші том қазіргі заман. Мен сол жетіштомның жағылым жетекшісімін, әр авторлағын бірімін. Жалпы жетіштом туралы айтуға болады, осы жылдары көптігін жұмыс атқарылды анық. Әр томның өзі кем дегенде бір мың беттен тұрады. Сөреті бар, карталар бар, әдемі жаңа дизайн жасалып жатыр, арнайы жаңағы ұлттық бюро аударма бойынша ол кітап кәдімгі безендірумен айналысып отыр. Ішкі мазмұны қайта қайта қаралып отыр. Ішімізден де сырттан да көптігін оның сарапшылары бар. Қайта қайта сараптан өтіп отыр. Көптігін архив
пайдаланады. Бірақ ең бір ерекшелігі мен ойымша бұл томның басқа томдарға қарағанда бұл кәдімгі идеологиядан алыстау. Қазіргі Қазақстан тарих ғылымының ең бар жетістіктері сол осы жеті томға еніп тиіс. Және Қазақстанның ең тәуір жаңағы тарихшылары 200-ден астам тарих жұмыс істеп отыр осы томдар бойынша. 200-ден астам. Иә, әр том бойынша 40-50 адам. Одан жаңағы аудармашылар бар, одан жаңағы корректорлар бар, редакторлар болады. Жұмыс қарқынды жүріп отыр. Жоспарлы түрде болды, шын айтайын. Қашан дайын болады? Енді дайын болу енді Алланың үкімі болу керек. Шешім болу керек. Жалпы қазірдің өзінде бұл том дайын болып, ғылыми айналып ғана іле бастайды. Ол өзі былай болады. Мен оқулықтардың авторымын ғой. Иә. Сол осындай кітаптар дайындаған кезде бірден шығармайды. Дайындап болғаннан кейін кәдімгі университеттің кафедраларын жібереді шығар деп ойлаймын. Сосын қоғам көріп, белгілі журналистерге көрсетуі мүмкін. Сонда біз тәртіп бар жалпы. Сосын олардың жаңағы батасын алғаннан кейін ғана ол Құдай қаласа сол келесі жыл шығар деп ойлаймын. Биыл бола қоймас. Жақсы. Екі ай қалды ғой. Иә, онда тұрған ештеңе жоқ. Әйтеуір ең бастысы сапалы шықса дейміз ғой. Тағы да бір нақтылай кетсем, енді біз өзі қазақ өз тарихында талай талқыға түскен ұлт қой. Әйтеуір бір ғайыптан бір күшпен, ғайыптың күшімен аман есен келе жатырмыз, Құдайға шүкір. Көбейдік қазір. Рас. Көбейіп келе жатырмыз. Енді тарихын оқып отырсаң тіпті жойылып кететін де бір кезеңдер болған. Онда мысалдар көп қой. Иә, мысалдар көп. Тарих бұрынғы тарих өзіңіз де айттыңыз идеология болды деп кеңес үкіметі кезде ол кезде жаңағы өте бір қасаң кездер, қатаң кездер өте идеология. Қазіргі тарихта ондай дүние жаңағы бір ықпалды тұлғалардың жаңағы я болмаса бір саяси идеологиялар еніп кетпейтін шығар бұл академиялық дүниеге. Одан сақтану бар. Өте жақсы сұрақ, Ерікке. Бұларда өте бір маңызды бір бірінші мәселе бар. Бірінші әр тарауда жазатын әр автор өзі. Заң бойынша автордың құқығы бар, өзі қалай көрсетеді. Ол автор кейбірде мысалы айталық жаңағы солшылдау болып кетсе, оны жаңағы ғылым жетекші қарап айтады, бірақ біздегі тек қана айтқанда жаңағы ақыл айту. Автордың правасын бұзу болмайды ғой. Бірақ дегенмен жаңағы сіз айтқандай бұл біздің қазақтың басында өткен бар қиыншылықты біздің жетістіктеріміз де мол болған айтарлық қазақ енді негізі ұлы ұлыс алтын орданы құрған ұлттардың бірі ғой. Және содан шыққан қазақ хандығы. Соның тікелей мұрагеріміз біз. Сол туралы көптеген жақсы әңгімелер бар. Кейінгі мынау Ресей жалпы біз тек қана Ресей Қазақстанды айта бермеуіміз керек. Бізге мынау 18-19 ғасыр деген өте қиын болды, себебі ол кезде мына ұлы мемлекеттер дегендер болды ғой. Ұлыбритания, Ресей империясы, содан жаңағы Франция, кейін жаңағы 19 ғасырда, 20 ғасырда әсіресе Ресей оған Америка Құрама Штаттары қосылды. Иә. Кейін Қытайдың өзінде тұрады мысалы. Көрдіңіз бе? Сондықтан қазақ хандығы өте бір сондай бір аласапыран қиын кезде құрылып дамып және аман қалған елдердің бірі. Жаңа сіз айттыңыз ғой, қыспақтардан шықтық деп. Yeah. Мен көз алдымда жаңа Ноғай деген ел есіме түсті де, Ноғай ордасы. Ноғай деген халық қазаққа ең жақын, жалпы қазақ пен Ноғай егіз халық деп айтуға. Иә. Yeah. Тілімізді, түріміз ауымайды. Бірақ сол Ноғай кезінде 1 миллион астам еді. Қазақтан көп болды олар. Шын. Бірақ қазір сол Ноғайдың 100 мың Ноғай қалды қазір. Солтүстік Кавказда отыр. Татарың өзі қандай еді кезінде? Мысалы жаңағы күрд деген ел бар Түркияда тұратын. Yeah. Олар саны 45 миллион. Мемлекеті жоқ. Соған қарағанда біз қайта Аллаға шүкір дейміз. Қазақ аман шықты. Бірақ біздің алдымызда талай сынақтар болады. Талай сынақтардан өтсек те әлде алда сынақтар болады. Енді ол өмірдің заңы деп айтуға болады. Иә. Әр кезеңнің уақыттың, иә. Сондай заңдылықтары. Мысалы ұлы мемлекет деген Қытайдың өзі қиын бір қиын жағдайға түскен кездері болған. Енді олардың саны 1 миллиардтан асып кетті, 1.5. Үндінің өзі қандай болды. Сондықтан бұрада жаңағы ел аман айтып.
Biz sol kitapta osu jalpı negizgi men oylaym soñğı osu qorıtındı kезде biz jañğı osu aytqan ideyalar bar. Qıyın tar jol tayğa keşiden ötip Qazaq aman qalıp özinin derbes memleket kadırğı Birikken Ulttar Uyumının müşesi kadımı tolıqqanda memleket dep aytıp ketip otıramız. Hani eski giyiminde bir jaqsı söz bar edi. Talay tezine taqdırdın özden aman sau qalıp biz aman sau qalıp biz dep keledi. Ol rus. Ya. Birikbek Yılmaz tağı da bir sıraq qoyğım keledi sizge. Bul siz de tek tarihçi emes, bir qayratkar azamat esebinde sırağım gelip. Bizdin qoğamda bir mansuqtau derti bar sıyaqtı körinedi. Keşege biz kengestigin şetin gördük, jas öspürim kezimizde, biz menin 13 jasımda qatilespesem, kenges hükümet tarağan eken. 13-14 jasımda. Biz bäribir solardın jağı, Lenin ata biz ulan dep oqıdık. Сол кезде 78-ші, 77-ші жыл туғасың ғой. 78-ші жыл. Сол. Иә. Сол біз әлгі пионерге өтіп үлгірді, комсомол өткен жоқ қостарып кетті. Бірақ сол кезде жаңағы қазақтың өткен өмірін мансұқтайтын, жоққа шығаратын, жаңағы бай, шонжар дейтін біз. Жаңағы мен әлі есімде атам Кәкімжан деген марқұм сол кісі жаңаға Ленин ата біз ұлан сіздің нұрлы сізден нұрлы шығылаң деп сіз әкелген жақсы өмір деп оқып отқанда ақырын ғана мүйізден күткен саусақ онда үлкен кісі сонда түртетін бүліктің басшысы десейші бұны мен деп мен сол кезде шынайы ойлайтынмын баламын ғой енді қалай атам енді атаға қарсы келе алмайсың қалай айтады Ленин атам шынымен бізді адам қылған жоқ па деп сұрағым біз сол кезде сол өткен өмірді мансұқтадық кеңес кезінде одан кейін тәуелсіздік алғаннан кейін кеңес үкіметін мансұқтадық бір жола түгел жаңағындай бізді құртты үйтті бүйтті дегенсе бірақ шындығын айтқан жақсылықтар да болды жоққа шығаруға болмайды әсіресе жаппай сауат ашу деген сияқты дүниелерді енді басқа да экономикалық тұрғыдан қала салу үлкен үлкен жақсылықтары болды одан кейін тәуелсіздік кезінде сол мансұқтаумен айналыстық одан кейін енді мынау елдегі үлкен бір оқиғалардан кейін қазір өткен тәуелсіздіктің өткен 30 жылын мансұқтау сияқты бір пиғылдар байқалады тіпті пікірлерде көп ой өткен 30 жылда ештеңе болмады таза осындай жаңағы бір жемқорлықпен ғана айналыстық деген сияқты бір пікірлер бар енді былайша қарасаң шындығы да көп дегенмен мен ойландыратын осы мансұқтау өткенімізді қайта қайта мансұқтау былайша айтқанда үш кезеңде мансұқтап тұрмыз өзіміз осы біздің бірлігімізге осы біздің болашақ жоспарымызды құруға осы мансұқтау пиғылымыз кері әсерін тигізбейді ме қалай ойлайсыз бұл өте бір қызық тосын сұрақ екен абай атамыз айтады адам жаны тойымсыз дейді жаңа сіз айтқан жалпы мына өткен заманда жамандау қазақтың дәстүрі емес бірақ бұл бізде совет дәуіріне келген дәстүр бұл мысалы мен сізге оп оңай дәлелдейін да айталық сталин кеткеннен кейін хрущев сталинді жоққа шығарды иә сталин өзі бұрынғы патша үкіметін жоққа шығарды ленин екеуі солай ғой иә былай деп айтайық сталин мен ленин патша үкіметін жоққа шығарды сталин кеткенде оны хрущев жоққа шығарды хрущев кеткеннен кейін оны брежнев жоққа шығарды брежнев кеткеннен кейін жаңағы горбачев бастаған азаматтар тағы да олар жоққа шығарды байқайсыз ба бұл қазақ даласынан шыққан жаңағы дәстүр емес қайта қазақ менің ойымша бұл арада әлдеқайда жаңағы өткенді сыйлап кемшілігін айтып бірақ соншама бір түкірмеуші еді құдығына яғни бірақ бұл дәстүр өзі қазір мынау әлгі барын жамандау деген сияқты сіз айтқан жаңағы мансұқтау қазір бізде пайда болды күшейіп жатқан сияқты мен таң қаламын мысалы қысқаша айтуға тырысайын теңіз дәуірін сіз көрдіңіз ғой да шет жағасын көрдік иә мен жақсы көрдім жалпы мен сол теңіз дәуірінде кәдімгі бір успешный адамдардың бірі болдым да жас ғылым кандидаты коллектив басқардық бірақ сол кезде мен байқайтынмын көбі өтірік құр жалаң сөз идеология ал енді дүкендерде бітпейтін жаңағы дефицит дейді ғой сол кезде не тамақ жетіспейтін
не үй жетіспейтін, не киім жетіспейтін. Соң қазір жастар мен докторанттарым намбайды. Біз сағат 4-те жа сүтке тұрады. Сүтке баратым жа. Балалар сүт керек қой. Дүкенде ет жоқ. Тек нан мен арақ болатын. Кейінгі дәуірін көрген адамдар біледі ғой. Ал қазіргі адамдар қызық. Мына нарықтың бір жақсы жері мысалы, қазір сөрелер толық қой. Не десең де барлығы бар. Қазір біреу мысалы Анталияға не мысалы Дубайға баруға ерінеді де, барғысы келмейтін адамдар талай мен білемін. Яғни адам тойымсыз деп абайдың айтқаны рас екен. Сол кезде мен түсінбейтін бұлар да жаңағы кейбіреулер кеңес дәуірін нақтап айта береді. Иә. Yeah. Керемет еді ғой, коммунизмге жаңағы бір адам қалған екенбіз деген сияқты. Жоқ. Коммунистік идеялық қиял еді. Социализм деген ол іске аспады ақыры. Идея ретінде қалды да. Совет замандағы социализм деген бос сөз еді. Ал жаңағы ол кездегі шын бос сөз. Қалай бос сөз болмайды, егер де халықтың жартысы түрмеде отырса, жартысы атылып отырса. Атылып отырды ғой. Рас. Сталин өлгенше дейін бітпейтін лагерьлер болды. Құрышық кезінде лагерьлер болды. Брежнев кезінде аздап болса да жаңағы адамды соңына түсу, жаңағы қинау, зорлау, түрмеге қамау. Қазақтан шыққан бірінші диссидент болған мысалы. Махмет Құлмағанбет сияқты. Неміс осы кезде қазақ шет жақтан еліне қайта алмады ғой совет заманында. Қайта алмады. Ол тек қана тәуелсіз заманда кеңес үкіметі құлағанда кегіне келді. Яғни совет заман мен айтар едім жаңағы. Иә, сіз дұрыс айтасыз. Әжептәуір жаңағы мектептер ашылды. Ауруханалар салынды, жол салынды, қалалар салынды. Бірақ сол қалалар қаптап толық келген қазақтар ма? Кім? Рас, онымен келісемін, я өзге ұлтта көтер болды. Ал енді сол жаңа қалдар туралы айттым. Одан кейін жаңағы біздің сол кездегі мысалы мәдениетіміз бір жағынан шын шырқады енді. Роза Бағланова мысалдар, Ермек Серкебаев, Бибігүл Төлегенова сияқты біздің киномыз әжептәуір күшейді. Асалы Әшімов, Тұңғышбай Жаманқұлов сияқтылар көзге түсті. Бірақ дегенмен бұл мындай бір даму тек қана бір жабық жүйенің ішінде болды да. Яғни біз толыққанды еркін қазақ дами алмады ол кезде. Сондықтан мен кеңес дәуірі туралы айтқан кезде жаңағының екі жағын айтып отырамын да. Иә, біраз дұрыс, енді әжептәуір күшейдік біз. Модернизация деген сөз бар экономикада. Дамыды, бірақ негізі дамыды территория. Ұлт жалпы кешті кештеді бір екінші ретте жүрген сияқты болып көрінді тұрады да біздің қазақ. Ал енді тәуелсіздік кезінде біз ұлт ретінде жаралы жауынгер деймін мен қазақты. Қиыннан шыққан ұлттың біріміз ғой, бірақ осы жаралы жауынгер кәдімгі күннен күнге сайын, жылдан жылға сайын күшейіп жатқан сияқты. Күшейгенде қай жағынан? Байып жатыр. Нарық деген адам байытады. Социализм кезінде советтік адам байымайды. Ол кезде көп адам білмейді, олардың ана үйлері бар ғой, не агроттар, олар өзінікі емес еді. Ол кезде лично собственность дейді. Конституция бойынша совет заманының жеке меншік болмаған. Жеке меншік тек пайда болды 1993 жылғы конституцияда. Ал 1995 жылғы конституцияда жеке меншікке тиісуге болмайды деген норма бар. Нанбасаңыздар, конституциялық қараңыздар. Совет заманында сіз айтқан жаңағы байлық бар да, рус жолдар салып жатыр, мектеп салып жатыр, бірақ олар барлығы енді былай насихат бойынша халықтікі, іс жүзінде халықтікі емес еді. Себебі меншік емес ол, өзінікі емес. Сөзіңізді бөлсем, бір баяғы мынау менің айтпағым, біз өткенді мансұқтай береміз, біз өткеннің барлығын жоққа шығарумен айналыса жаңа дүние құрғымыз келеді. Осы бізді, осы біздің бізге болашақ дамуымызға тежеу болмайды ма? Біз өткеннің кемшілігін де артықшылығын да қабылдай алмаймыз, мойындай алмаймыз дегенім ғой. Дұрыс. Осы тұрғыдан. Енді мына ерке шынында да жаңағы өткенді жамандай беруге болмайды. Мен жаңа кеңес дәуірін жамандап тұрған емес, мен сын көзбен қараймын да оған. Бірақ мен оған қараймын ғалым ретінде. Ана архив деп көп отырған мынау саяси репрессияны толық ақтау комиссиясының мүшесі болдым. Сол комиссияны құру керек деген хат жазып, хат жинағандарды білмеймін жалпы. Тағы бірнеше ғалымдар болды. Сол кезде көп рахмет.
Осы мына Атырауда Аққали мына Шығыстан Мұхтар Кәрім осы Алматы астанасының ғалымдары бізді қостап жүрді. Сол кезде комиссия құрылды ғой. Сол кезде көп отырдым дегенім ғой енді архивте. Бірақ мен сізбен келісем, мына қағида ретінде өткен заманды жамандап берген дұрыс емес. Бірақ біз өткен заманды мысалы авторитарлық не жаңағы тоталитарлық қоғамның қайта келуіне қарсы тұруымыз керек. Рас. Мысал керек пе? Мысалы солтүстік Корея. Мысалы қазір біздің кейбір көршілеріміз жалаң насихатқа кетті ғой. Олар баяғы қайта әгі шыққан қоғам қайта барып тіреліп кіріп жатыр. Иә. Өтіп кеткен жолына қайтадан оралғылары келеді. Сондықтан мен сізбен келісемін. Өткенде жаңа мансұқтап жамандауға жараспас. Бірақ мынау өткен заман қайтып келмеген дұрыс. Өткен жүйе қайтып келмеген дұрыс. Біз үшін өте маңызды демократиялық, көп партиялық парламент, президент бар мемлекет болуымыз бұл өте маңызды қағида. Бірікбай Қалманұлы, тағы да бір сұрақ қойғым келеді. Ол енді мен жеке қызықтыратын сұрақ. Журналист есебінде мемлекеттердің барлығы өзінің тарихын тереңнен бастағысы келеді. Кейбір қауымдар жаңағы адамзат жаралғалы барбыз деген сондай ұстанымдарды ұстанады. Жекелеген компанияларда ой бізге жаңағы 100 жыл, бізге 30 жыл, бізге 40 жыл деген сияқты дүниелерді айтып жатады. Жалпы сол тарихын тереңнен бастауға деген құмарлықтың сыры неде ол? Жаңағы сол арқылы өзгеден өзін артық көрсеткісі келеді ме? Әлде біреуге сол арқылы бірдеңе дәлелдегісі келеді ме? Мысалы, шын айтқанда мемлекеттер құрылған, бірақ халықтар сол. Бұның себебі не? Бұл өте бір қызық сұрақ. Бірақ халықтардың барлығы бірдей жаңағы керемет кәрі халық деп айтқымыз келмейді. Жалпы кәрілік жақсы емес қой. Иә. Жасылып болған жақсы. Жасылып болған жақсы. Мысалы гректер. Гректер өздері көне ұлт дейді. Адамзатқа көп бергеніміз дейді. Бірақ сіз білесіз бе? Греция қазір саны 10 миллион. Тіпті одан да қазір. Еуропаның ең кедей елдерінің бірі гректер. Бірақ күні халық. Еуропаның меркісімен алғанда, иә. Иә. Ушын Албания мен сол Грекия ғой ең кедей ел. Албандар алға шығып кетті. Ал Америка Құрама Штаттары, олар айтады, біз жас ұлтпыз, жас мемлекетпіз дейді. А олар енді бүкіл әлем ұстап тұр ғой. Рас. Сондықтан тарихи көзқараспен мен әлгі кейбіреулер айта береді, осы бізде де осы әңгіме көп сіз айтқан әңгіме. Қазақ көне халық қой, біз баяғыдамыз деген сияқты. Мен айтамын, жоқ, кешіріңіз. Біз өзі түркі болдық. Жоқ, қазақ болды. Оны мен айтамын, онда өзбекті қайда қоясың? Онда татарды қайда қоясың? Әзербайжанды қайда қоясың? Мына оғыз түріктерді қайда қоясың? Алтын орда кезінде қазақ құрды. Мен айтамын, дұрыс, қазақ тайпалары ғой, прото қазақ тайпалары ғой, шын айтсақ. Бірақ алтын орда мұрагер дегені қазақ емес қой. Оның мұрагері башқұр да, татар да, ноғай да, қырым татары да, тіпті көшпелі өзбектер де. Яғни көрдіңіз бе? Бірақ саяси атау қазақ ол әрине 15-ші ғасырда пайда болды. Саяси оған дейін біз жа прото қазақ деп айту керек та. Біз солай айтамыз, оның маман тарихшылар ғой. Бірақ жаңа сіз айтқан сұрақтың жауабын айтайын. Біз бір жағынан терең тарихымыз бар, бірақ жас ұлт болайық. Біз сонда болашағымыз болады. Кәрі ұлт болған жақсы емес. Жаңа гректерді айттым ғой. Иә, иә. Кәрілік деген жақсы емес қой жалпы. Жаңа сіз сөздің ортасында жаңа кеңес үкіметі туралы айтып өттіңіз ғой. Соны сағынатындар бар деп жаңағындай соны сол кезде жақсы еді деп шынымен ондай пікірлер бар. Соны бар, көп жақсы емес. Қорғайтындар бар. Бірақ мен олар туралы не ойлайтынымды білесіз бе? Мына адам өзі жастығын сағынады ғой. Адамның өзі пенде есебінде жаңағы барлығы бірдей ғалым емес, жай қарапайым адамдар күнделікті жұмыс істеген. Ана жастығын сағынды. Жастығының куәсі сол кеңес үкіметі кезінде өтті. Сол жастығын сағынғаннан кейін сол заман оларға бір артық сияқты көрініп тұратын шығар. Дұрыс. Мынау совет заманда бір жақсы нәрсе қазаққа бір коллективизм дейміз ғой. Мектепте бірге оқыған, бірге жүрген жастар, жаңағы бірге тойлаған деген сияқты олар әрине сол кезде сағынады, и ол заңды. Yeah, біз де сол кезде жүрдік қой, топ болып енді. Адам жастығын қай кезде сағынады ғой. Yeah, біздің жастығымыз 90-шы жылдарға келді.
Sonun özünde biz sol әлгі алас кескен ғой, соны сағынамыз сол кезде. Бірақ қоғам мен саяси билік, мемлекеттік билікті айыра қарау керек. Мен жаңағы сарапшыдан айтам ғой, кеңес дәуірі, кеңес үкімет айтқан кезде мен үкіметті айтып отырам. Халықты емес, халықты кінә болмайды. Тағы бір сұрақ қойғым келеді. Бүркітбай Ғилманұлы, мына бір кездері рухани жаңғыру болды, иә, тарих толқынында болды. Болды. Жаңағы ғылыми қазына, ұлы даланың ұлы батырлары бар. Көптеген бағдарламалар осылар біздің тарихты түгендеуге бір ықпал ете алды ма, тарихымызды түгендей алуға, жүйелей алуға ықпал ете алды ма? Сосын жалпы мәңгілік ел деген идея болды. Қазірде бар ол идея, бірақ енді көп айтыла қоймайды, дегенмен ол бір жақсы идеялардың бірі секілді көрінеді маған. Сіз қалай ойлайсыз? Ну, бұл сұрағыңыз жаңағы оның алдында жаңағы мансұқтау идеясын айттыңыз ғой, сол соның жалғасы болып тұр да кәдімгі. Шынында да мынау осыдан 20 жыл, 10 жыл бұрын жаңағы мәдени мұра, халық тарих толқында сияқты көптеген бағдарлам болды ғой, мен соның арасында болдым кәдімгі. Орындаушы, сол кезде елбасының жанында Марат Тажин болды. Мемлекеттік хатшы Тұрқұл Мұхаммед көп жұмыс істеді. Сонда айтайын дегенім, басқа да жігіттер болды, Дархан Мыңбай сияқты. Сол сіз айтқан жаңағы бағдарламалар, мынанасыз ба, мен бүкіл әлемді айта алмаймын, бірақ посткеңестік елдерде не Ресейде, не Өзбекстанда, не Қырғызстанда, не Грузияда, не Әзербайжанда бұндай бағдарлама болған жоқ. Бұл бағдарлама тек Қазақстанда болды. Пайдасы қандай? Пайдасы мол. Біріншіден, көптеген біздің тарихи жәдігерлер қайтарылды. Көптеген кем дегенде бір 60-70 елде болды ау деймін, біздің тарихтар жұмыс істеді. Түркияда, Францияда, Америкада, жаңағы Голландияда, Ресей, Қытай, Монголия сияқты елдерден көптеген қазаққа қатысты құжаттарды алып келді. Бұл үлкен жетістік қой. Келесі өте бір маңызды қыры, сол кезде мысалы көптеген біздің кесенелер, бұрынғы қасиетті орындар тәртіпке келдірілді. Мысалы Абылайдың резиденциясы Қызылжар қаласында. Иә. Не мысалы Абат Ақтөбенің ескерткіштері, Маңғыстаудың ескерткіштері Шымкентте, Шығыс Қазақстанда сол кезде қалпына келтірілді ғой. Келтірілді. Бірақ соның арасында ең маңызды менің ойымша бір осы бағдарламалардың ең үлкен бір пайдасы қазақ сол кезде өзін кәдімгі бұрынғы бір ескі идеологиядан арылып, иә, біз де осындай халық екенбіз ғой, біздің де осындай бай тарихымыз бар екен ғой деп өзі сене бастаған сияқты болды. Себебі совет заманында жаңағы жабайы елсің, не мемлекетің жоқ, тілің де жаман, түрің де жаман деп тәрбиеледі ғой. Мектепте солай айтатын мұғалімдер. Рас. Мектепте айтатын. Әсіресе басқа тілдегі мектептерді айтайық енді. Қазақ тілінде, қазақ мектептерін айта қоймай шығар, басқа мектептер, мен өзім орыс тілінде оқыған адам. Сонда талай істейтінбіз. Нет у вас государств? Язык у вас болашағы жоқ дейтін жаңа. Яғни осы мына бағдарламалар құлшым жұмыс істеді осы тарихта. Одан кейін әрине жаңағы материалдық жағдай дұрысталып қалды. Бұрын көрмеген жаңағы елдерді көрді біздің ғалымдар. Енді бүкіл біз әріптестеріміз ғой. Біз білеміз ғой кім қайда барып жатқанын, қалай барып келіп жатқанын. Сол кезде айтпақшы көбі байқамайды. Бізге керемет бір пайда келтіргені біздің қандастар. Мысалы бізде моңғол тілін білетін бұрын мамандар жоқ еді. Тек араб парсы тілін бір екі ақсақалымыз болды да, содан Моңғолиядан келген қазақтар, Ираннан келген қазақтар, жаңағы Қытайдан келген қазақтар, солар сол елдің жаңағы жәдігерлерін тауып, сол елдің кітаптарын, сол елдің жаңағы біз туралы жазған қолжазбаларын тауып елге әкелді. Бұл үлкен ерлік деп ойлаймын мен жалпы. Біз сөйтіп ұтып кеттік. Мына біз өзбек, не мысалы орыс қалдарымен сөйлесіп отырғанда мен айтамын, біздің жаңағы оралман қандастардың бір керемет осындай көмегі болды десем, олар шынында да риза болады да. Мысалы ондай жағдай оларда болған жоқ. Бізде бар. И біз және жақсы пайдаланып кеттік. Яғни осы сіз айтқан жаңағы бағдарламалар менің ойымша қай жағынан қарасаңыз да өте пайдалы болды. Соның арасында ең үлкен бір мәселе
Біздің ғылымда мынадай сөз бар, деколонизация дейді. Сананың тазаруы. Бұрынғы жағы тоталитарды қоғамнан шыққан ұлттардың тағдыр ауыр болады. Олар баяғы ескі шо дейді. Оқандай, бес оқандай. Таптық күрес, жауыз деу, басқа біреуге бөліп қарау, сөзің бір партияға бағыну деген сияқты ескі ұғымдар ғой, тұрасын айтайық. Қазір айтса ел күледі, бірақ ондай жаңағы осындай қағидалар қатып қалған. Мен ойымша қағидаларды осына бағдарлама іске асқан сайын кәдімгі сананы тазалай бастады. Тазалай бастады да. Сондықтан мен ойымша Қазақстан билігі, үкіметі осы мәселені еске алып отырып, мына жаңағы бағдарламаларды жаңартып жалғастырып отыру керек. Тағы бір сұрақ қойғым келеді сізге тарихшы есебінде. Енді мен оқырмандардың бірімін. Тарихи әдебиетте оқимыз, жаңағы тарихи зерттеулерді де оқимыз, көркем әдебиетті көп жақсы сүйіп оқимыз, біздің жұмысымыз да сөзбен байланысты ғой. Сонда аңғаратым, біздің халық, біздің қоғам кәсіби тарихшылардың жазған зерттеулерінен гөрі жаңағы көркем әдебиетшілер жазған тарихқа көп сеніп кетеді. Мысалы, Ілияс Сембелиннің көшпенділерін әлі күнге дейін тарихи дәлдігі мол шығарма деп санады. Енді рас, тарихи дәлдігі бар. Мол, дегенмен ол көркем шығарма. Шын айтқанда, ішінде ойдан қосылған оқиғалар аз емес. Кеңес дәуірінде жазылған. Иә, жаңа кеңес дәуірінде жазылған. Сол идеология қанша тазарды дегенмен соған бәрібір қатысы болған. Сол сияқты кеңгезде Жошы ханды зерттеп жазып жатқан әдебиетшілеріміз бар енді. Бар, бар. Бар, енді кәсіби тарих. Шыңғыс хан туралы жазып отырмын. Иә, Шыңғыс хан туралы жазды. Мұғалімнің жеті томдығы, қателеспесем, жеті томдығы сондай шықты. Жалпы осындай осы кезеңде кәсіби тарихшылар кешігіп қалып жатқан жоқ па деген ой келеді. Ну, сіз жақсы сұрақ қойдыңыз, Серике. Енді тарихшылар кешікпейді. Сіз айтып отқан көркем әдебиет, ол халыққа тез жетеді, тез оқиды ғой халық. Ал ғалымдар жазады, ол монографиялар. Монографияда жаңағы журналистер, олар айта салады кейбірде. Ғалым әр айтқан сөз үшін жауап береді. Әсіресе дұрыс ғалым айтты ма, мысалы, цифрді, датаны, елі бірағы бір адамның саясаткердің қылмысын ба, не бірі істеген жақсылығын ба айтқан кезде ол көп ойланады, көп жазады, себебі ол үшін жауап береді, бізде сонда тәртіп. Ал жаңағы Ілекең, білесіз бе оның көшпенділері неге жақсы жазылғанын? Көп адам соны білмейді. Ілияс Есенберлин ағамыз, бұлар өзі Дінмұхаммед Қонаев, Ілияс Есенберлин және Ермахан Бекмахан үшеуі 40-шы жылдары дос болған үшеуі. Содан Ілекеңді кенесарының туралы материал іздеуге жіберген Демекең екен кезінде. Мен оны тексеріп отырмын өз өзімді. Ал ең қызығы Ілияс Есенберлин мен Бекмаханов екеуі жақын дос болған. Екеуі бірге жүрген. Содан 1969 жылы шыққан материал по истории казахских ханств деген ана парсы-араб деректері бойынша кітап бар. Соны шығарған осы этнология институты. Сапар Ибрагимов бар, Мингулов бар, Пешвілі бар, Рамазан Сүлейменов бар, соны шығарған. Сол кітапты, мысалы, кім мен жай ойлайым жаңағы, Ілияс Есенберлин жақсы оқыған сияқты, себебі анау Алтын Орда бар ғой. Иә. Сол кезде көп фактілер алып отқан, сол кітаптарын алып отқан. Яғни Ілекеңнің бұндай тамаша кітап жазуына себепкер болған Бекмаханов және соның сол кездегі тарихшылар деп ойлаймын. Мына Халима Адамқыз деген апамыз болды. Ол кісі Бекмахановтың әйелі ғой. Сол Халима Адам екеуміз кездескенде айтатын, ол кісі мына опера театры жанында тұрды Алматыда. Сонда айтатын, бір күн айналайын, мен мына жерде дейді, Бекең мен жаңа Ілекең екеуі жүретін дейді, күні бойы бірдеме сөйлесіп жүретін дейді. Сосын екеуміз жаңа түсініп қалдық жаңа, неге жүреді екеуі? Жайдан жай жүрмейді ғой. Бекмаханов өте білімді ғалым болған. Қазақ тарихын жақсы білген, сол үшін жа таяқ жеген. Енді өз айта алмаса да көп еңбекті, көп мағлұматты Ілекеңе беріп кеткен. Әдебиет арқылы айтқан. Иә, жалпы ол кітаптарды берген сияқты. Ана мен Ілекеңді оқыған кезде
көп жағдайды тарих ретінде сол жаңа материалдардан көргенін көріп тұрмын да. Бұл жерде мен жаңа әдебиетшілердің жоққа шығармын, және сол кезеңде көшпенділер өте керек еді. Әрине. Өте керек еді халықтың санасын оятуға, қазақтың жалпы өзінің өткен тарихын жаңа саналық тұрғыдан өзіне өзі қайта қарауға деген сияқты. Өйткені жаппай сенің түп тамырың жоқ деген идеология жүрбатты ғой, сол кезде қорғап қалды. Бірақ менің айтпағым, қазіргі заманда, енді еркін заман, өз қолымыз өз өзімізге жеткен заманда да біздің қоғам көбіне кәсіби тарихшылардың айтқанынан көрі жаңағы әдеби тарихшылардың жаңағы дейді хабар дейміз ғой әлгі, ана жерде осындай оқиға болған екен деген сияқты бір дүние айтылады да, соған сенеді, соның қаһармандары шығады, соның зерттеулері шығады, және сол біздің қоғамға сіңеді. Сол жағынан ойлағаным ғой. Бұл өте дұрыс. Бірақ ана 70 жылдары жасы айтып отырғанда біздің қазақ қоғамына қатты әсер еткен 4-5 кітап бар. Біреуі Ілияс Есенберлин, екінші мен ойымша Әбіш Кекілбаевтың кітаптары, Әбдіжәміл Нұрпейісовтің сол кездегі Хан мен тер ғой енді. Сол кезде бір қызығы Әзілхан Нұршайықовтың Махаббат қызық мол жылдары мысалы. Сол сияқты бір керемет 5-6 адам болды да, оның кітаптарын жаңа ел іздеп жүре оқиды. Мыңдаған, миллиондап тиражбен шықты деп, соның өзінде жетпей қалады. Ал жаңағы сіз айтқан жағдай ол әлемдік практика ғой. Елдің барлығы керемет сол ғалымды іздеп жүріп, монографиясын оқи қоймайды. Көбі дайын көркем әдебиет классиканы іздейді. Бірақ ең сұмдығы, қазіргі кезде жастар да классиканы іздемейді. Қазір тиктокта отыр ғой көбі, интернетте отыр. Және ол мына тикток интернетте шығып жатқан ақпараттың барлығы ақиқат емес қой. Онда бір бұзық адам жазуы мүмкін, не дайындығы жоқ адам бір керемет хайп дей ме сіздер, хайп дей ме? Хайп үшін жазады. Өкінішке қарай жаңағы біздің адамдар да, біздің қазақ балаларын, соған біз жалпы қазақстандықтарды айту керек, хайптың соңында жүрмеңдер. Шыны мағлұмат іздеу керек деген әңгімені айтып отырмыз керек. Бірақ ол әлемдік практика. Кейде шала сауат адамдарда хайп үшін жаңағы хайп дейміз, енді өздері сол білімі жеткен жерге дейін соны тарата салуы мүмкін тарихи дерек деп деймін да мысалы. Бірақ мысалы анау оқырман жаңағы маған ұнайтын соңғы кезде мынау оқырман айталық Мағауиннің кітаптарын іздеп жүреді қазір. Заңды ғой. Заңды. Сондай талантты жазылған кітап болса ел іздеп тауып оқып жатады. Бірақ жалпы алғанда оқырмандар, әсіресе жастар, мен ойымша менің өз балаларым, өз немерелерім байқаймын жаңағы. Мектепте тарихтың оқылу сапасы қалай? Әртүрлі. Жақсы балалар бар, жақсы оқитын мұғалімдер бар. Әдіснаманы меңгерген мұғалім мықты болса жақсы оқиды. Мына мен әлгі 9-шы класстың авторымын ғой, сондықтан біз жақсы білеміз. Біз мектеппен араластырамыз ғой. Сонда байқайсың, қызығатын балалар да көп тарихқа деген. Жалпы әлемдік жағдай, адам деген өзің шыққан тегін іздеп тұрады. Сондықтан әлі қазір оқымаса да ертең оқи бастайды ол. Енді бала кезде мүмкін оларға махаббат туралы көбірек оқи шығар, жаңағы басқа жағдай. Бірақ түбінде бәрі ол келеді. Түбінде әр адам өзінің шыққан тегін іздей бастаған кезде бұл кітаптар жаңағы өте керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, өйткені адам белгілі бір кезеңдерде осы мен кімін, қайдан шықтым дегенде ойда өзі сұрақ қойып қояды. Міндетті түрде кез келген сападағы адам дейікші, енді жаңағы кез келген саладағы адам, басқа салаларда жаңағы тарихқа, әдебиетке қатысы жоқ қарапайым, тек қана жаңағы бір жұмыспен, нақты жұмыспен айналысқан адамның өзіне сұрақты қояды екен. Психологтар айтады, осы мен қайдан шықтым, кіммін деген сұрақты қояды екен. Ну, қазіргі мынау информациялық революция деп айтуға болады. Бұның өзінің кері қарсы жағы да бар ғой, енді оны өзіңіз жақсы білесіз. Бала үйде бала бар шығар. Бар. Иә, сондықтан олар, сіз қанша отырсаңыз да бала интернетке кете береді ғой. Ақпаратты қоқысқа толтырады ма? Иә, одан әртүрлі жағдай болады деген сияқты. Бірақ жақсы жағдайлар да бар әрине. Сосын маған ұнайтыны, қазір жастардың арасында, біздің ғалымдар арасында шет тілдері білетін балалар көбейіп кетті. Ағылшын тілін жақсы білетін, француз, неміс, араб, парсы тілін біліп, қытай тілін білетін балалар көбейіп отыр да. Бұл өте пайдалы, өте бір керемет жақсы нышан деп қарауымыз керек. Олар яғни түпнұсқаға шығады ғой. Сіз айтып отырған баяғы кеңес дәуірі бар ғой,
Ошо мына кеңес өкмөттүн бизге сөйлөгөн кылмыштары көп, тек гана атуу эмес. Сол кылмыштардын бири алар бизди жоопсуздады ғой, шетелде не бар экенин айтпай койду ғой. Содан биз шетелди көп билмейтин. Шетелдик деректерде алар өздөрү кадим бузуп акеп бизге таныштырат. Биз кадим тикили парс тилине, тикили алыс тилине чыкканда канчама биз туралы жаңы акпарат таап атырбыз. Биз оган катты коюбуз. Бирок аттен бул 70 жылдан кийин келди бул акпараттар. Иә, белгилүү бир кеңестик калып койду, бос кеңестик. Жок, кезде цензура болду. Цензура болду. Катты кадимби цензура болду. Бүркпай ага, мына китабыңыз тәуелсіздік, Қазақстан тәуелсіздік үшін баға жетпес бақыт деген. Иә. Отпен жалын шарпыса да деген. Осы біздің тәуелсіз жылда, тәуелсіздік жылда. Бұл автобиографиялық очерктер. Мектепке барғаным, оқуға түскенім, жұмыс істеген деген сияқты. Негізгі идея, жаңағы осы кітаптың, жалпы мен өзім бақытты адам деп санаймын. Қай жағынан? Құдайға шүкір, семья бар, бала бар. Бірақ мен бақыттымын, себебі мен тәуелсіз Қазақстанды көріп отырмын. Оған жеттім. Мыңдаған алаштың азаматы оған жетпей қалды ғой. Мен жаңа айтып кеттім ғой, жаңағы Әлиханның, Ақанның, Мағжанның еңбектерін, олар туралы жазып жүрміз, Сәкеннің, Тұрардың еңбектерін қарап отырамыз, архивте отырамыз, олардың семьялары трагедиясы. Бұлардың барлығын тек қана өзі емес, барлық семьялары үлкен трагедиясы ғой. Иә, иә. Бұлардың түгел. Тіпті құяннына дейін. Иә. Туыстары, нағашы, тіпті бір бағыларына дейін жаңағы ұстап, ат баса әйтеуір қанат ұстаған ғой. Солардың тағдырын көргеннен кейін, мысалы мен ойлаймын, біз тәуелсіздік үшін күрескен адамдармыз. Және тәуелсіздік көріп, Қазақстанның осы тәуелсіздік екенін көргеннен кейін, енді ол үлкен бақыт емес пе? Мен солай деп қараймын. Республика күні сіз үшін. Мынау республика күні әрбір қазақстандық үшін, әрбір қазақ баласы үшін ең бірінші мерем болу керек. Себебі еркін мемлекет болса, дербес мемлекет болса, өз елің болса, өз туың болса, сенен асқан бақытты адам жоқ. Себебі мемлекет сені қорғайды ғой. Мысалы, мен манағы айтып кеткен күрттар бар ғой, 45 миллион күрт бар. Мүмкін 50 миллион шығар. Бірақ олардың мемлекеті жоқ та, туы да жоқ. 4-5 мемлекетке бөлініп қойған жаңағы Сирия, Түркия, Иран сияқты елдерге бөлініп қойған, оларды қорғайтын мекеме де жоқ. Бізде жаңағы өзіміздің мемлекет дегенде, мемлекет жалпы халықты қорғаушы кәдімгі не ғой, инструмент қой. Сондықтан әр азамат жаңағы осы елдің азаматын айтып отырмын. Қазақстанның ең үлкен мейрамы жаңа жыл емес, бірінші мамыр емес, сегізінші наурызда емес дейсіз. Біз үшін ең үлкен жаңағы мейрам осы тәуелсіздік күні болу керек, республика күні болу керек. Республика күні, тәуелсіздік күні, иә, негізгі біздің. Иә, бұл жалпы ұран емес. Ереке, мен әскерде болдым. Әскерде болдым, мына Украинада болды, одан бамда бітірдім әскерді. Сол кезде ойлайтынмын, немене қағыртып бізге алып келді. Осы жақта жүрміз, Молдавияда жүрдік. Иә. Талай балалар жүрді жаңағы. Ойлаймын, егер де сол кезде ойлайтынбыз, қазақ балалар жиналып отырамыз ғой, сонда айтамыз, шіркін ай, өзіміздің еліміз болса, өзіміздің әскеріміз болса, өз елімізде неге қызметте болмадық деп айтатынбыз сол кезде. Сол арман мысалы орындалды деп ойлаймын да. Мысалы мен үшін өте үлкен қуаныш, біздің әскер маршпен өтеді ғой жаңағы. Иә, аспанда жаңағы ұшақтар ұшып жатады әскери, соны көргеннің өзі, туды көргеннің өзі ол үлкен бақ. Мен тек қана солай деп қараймын. Рахмет аға. И бар жетістік қазіргі мына Қазақстан ғылымының. Кейбір ренжіттер бар шығар, бірақ жалпы біздің бар жетістіктеріміз сол тәуелсіздіктің арқасында. Ой еркіндігі. Ой еркіндігі, материалдық еркіндік. Адам деген байқамайды. Мен мана күні айтып кеттім ғой, кеңес дәуірі кезінде жеке меншік деген болмаған. Иә, иә, иә. Қазір бар ғой. Болған үстіне бола берген жақсы көреміз ғой. Бірақ адам деген тойымсыз, жаңағы айтты ғой абай айтқандай, адам деген тойымсыз. Кеше жаңағы олар бір жаман жигулиді армандайтын. Қазір қарап отырсаң, жаңағы керемет үлкен жақсы мерседес, не мысалы әгі джип мініп жүреді, еңселі үйлерде тұрып жатады. Бірақ
Бірдеме тұр жылап атады сөйтіп. Бізіға жекек. Парты бағалау бірде ол да бір ақылмен байланысты дүние ғой, ақылға байланысты дүние. Салыстырмалы түрде қарау керек қой. Бұрын не болды, қазір не болды? Иә, рас, рас. Екінші жағынан, мынау байлық идеологиясы өте жоғарыға шығып кеткен кезде әлгі ақылды болсаң неге бай емессің деген сияқты бір сондай бір мәтелдер бар өзі жаңағыдай. Сол кезде бәлкім болған үстіне бола бергенін қалайды. Тірі ол адамның жаңа жаратылысы. Иә, ол жаратылысы. Абай телеарнасы болғаннан кейін бір Күпбай аға сізге Абайдан бір сауал қоймай өтуіміз дұрыс болмайды біз үшін. Сондықтан Абай айтады, ұшақ нәрсе адамдық қасиеті дейді. Ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейді. Осы үш қасиет адамға туа пайда бола ма, әлде жүре біте ме? Қалай ойлайсыз? Өте қиын сұрақ екен. Бұл үшін өте қиын сұрақ. Оған жаңа академик Ғарифолла есім жақсы жауап берер еді енді ол жаңа сұраққа. Менің ойымша жауап бір ақ, жаңа үшеуі де қымбат, үшеуі де керек. Үшеуі де керек. Иә, адам бойында не бар соның барлығы? Ыстық қайрат, нұрлы ақыл. Керек қой. Рахмет. Барлығы керек. Елімізге тілегіңіз осы қасиетті күнде. Естеуіміз керек. Иә, елге тиіп тілеп айтатын әңгіменің жалғасы сол. Енді көптеген біздің аталарымыз, бабаларымыз армандады ғой тәуелсіздікті. Көп адам білмейді. Мен жаңа архивте отырдым көп дедім ғой. Сонда ана кездестіресің, оқисың жаңа хаттарын аман қалған. Сырттан жазған, мысалы Мұстафа Шоқайдың хаттарын. Берлинде жүргенде мен Мұстафа Шоқайдың зиратын іздеп бардым. Самат Тергенбаев деген жолдас екенбіз. Сонда сол Мұстафаның жаңағы әйелі айтады, ана Мария Шоқай айтады, Мұстафа дейді, елін есін алғанда көзінің жас келуші еді дейді. Шешесін еске алады дейді. Шешесі, өгей шешесі болған, бірақ туған анасына өліп кеткен, інілерін еске алып жылайтын дейді. Мария Шоқай жа. Яғни басқа да жаңағы көптеген адамдар, мысалы әлекеңдер, не мағжандар жаңағы олардың арманы еді ғой. Олар көп нәрсені айта алмай кетті, себебі қапаста болды. Біз соларды ойлағанда, одан кейін кейінгі буындар соғыста жүрген, Ұлы Отан соғысында болды, елді армандап кетті олар. Одан кейінгі жағы біздің көптеген жағы өзіміздің мұғалімдер, ұстаздарымыз сөйлескенде айтып отыратын, шіркін ай біз ел болсақ деп. Сондықтан енді жеткен, қолымыз жеткен егемендікті жаңағы мықты ұстап оны айырылып қалмауымыз керек. Қазіргі заман да оңай емес. Тату болайық. Осында тәуелсіздік деген бізді кәдімгі рух беріп біздің елімізді алға итермелей берсін деп айттым дейді. Рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін біздің Сара сөзінің студиясында тарихшы ғалым, ғылым докторы, мынау қазақ тарихын зерттейтін мемлекеттік тарих институты директорының орынбасары, ұлттық ғылым академиясының құрметті академигі Бүркітбай Аяған мырза болды. Сара сөзді көріп, салмақты пікірлерге құлақ түре жүріңіздер, амандық болсын.